Адам мен жынның некелесуі мүмкін бе? Адам Алла Тағалаға құлшылық ету үшін жаратылғаны сияқты, періштелер де Аллаға қызмет ету, әрі жаратушыны мадақтап, дәріптеу үшін жаратылған. Ал енді жындардың жаратылыстағы мақсаты қандай болмақ? Олардың адамдармен некелесуі мүмкін бе деген сауалдарға дін мамандары айтып береді. Құрметті бауырлар, видеоға лайк басып, пікір қалдырып, және достарыңызбен бөліссеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. Сіздер үшін 1-2 секунд, ал біз үшін үлкен мотивация. Хадисте келгендей, кімде-кім жақсылық жасауға жол көрсетсе, сол жақсылықты жасаушы адамның сауабындай сауап алады. Құдай қаласа, каналымызда көптеген пайдалы және қызықты видеолар шығатын болады. Авторлық роликтерімізбен қатар, еліміздің белді уағызшылары Ерлан Ақатаев, Жарқын Мырзатай, Абдуғаппар Сманов, Хафизулла және тағы басқа ағаларымыздың үздік уағыздары шығып тұратын болады. Бізбен бірге болыңыздар, ал біз жалғастырайық. Белгілі теолог Балғабек Мырзаев көптеген адамдардың жын өзінің энергетикалық халінен ауысып, одан кейін ет пен сүйектен жаралған адам сияқты болады. Осыдан соң адамдармен үйленеді деп ойлауы қате түсінік екенін айтты. Өйткені Алла Тағала барлық жыныс түрлерін бөлек жаратқан. Жындар адам баласымен елес түрінде үйленеді және жыныстық қатынасқа да елеспен түседі. Еркек жын әйел адаммен немесе әйел жын еркек адаммен үйленіп жыныстық қатынасқа түседі деген түсінік көбінесе сиқырланған адамдар арасында болады. Сиқырмен адамның ішіне кіріп алған жын әйелді немесе еркекті иеленіп алады да оны жұбайы ретінде санап некеге тұрғандай әсерлейді. Тіпті балаларының елес бейнесін бар секілді көрсетіп сендіріп тастайды. Себебі жын өзі иеленіп алған адамын жібергісі келмейді, дейді теолог. Ал дінтанушы Абдусамат Махат кейбір ғалымдардың адам мен жын некелесу мүмкін деген пікірін алға тартады. Сондай-ақ мұндай ойдың бірінде шариғи үкім немесе пәтуа ретінде алынған түсініктің жоқтығын алға тартады. Оны адам мен жынның некелесу мәселесін зерттеген ғалымдардың тұжырымдарын келтіреді. Неке ер мен әйелдің арасындағы қатынасты адал ететін мұсылмандық талап. Бұл талаптың өз ереже қағидалары бар. Мысалы, некелесетін жанның мұсылман болуы, екі куәгер болу, екі жақ некелесуге өз келісімін беру, тағы сол секілді. Адам мен жын некелескен жағдайда бұл талаптар қалай орындалады? Себебі жын көзге көрінбейді. Оның дегенін есту әркімге нәсіп емес. Осындай жағдайлар адам мен жынның некелесуі мәселесінде қиындық тудырады. Мейлі, неке талаптары орындалды дейік. Сонда топырақтан жаралған адам мен оттан жаралған жынның тұрмыстағы қатынасы, соның ішінде төсек қатынасы қалай жүзеге асады? Жалпы, ондай қатынастан дүниеге ұрпақ келуі мүмкін бе? Айталық, төсек қатынасы болды дейік. Қалай? Деген сұраққа жауаптың жоқтығына көз жұмайық. Осындай қатынастан туған бала кім болады? Адам ба? Жын ба? Жын адамға түрлі бейнеде көрінуі мүмкін. Некеге дәл сол некесі қиылу керек болған жын келіп тұрғанына кім кепіл бола алады? Жынмен неке қиятын адам ба? Әлде жынды көрмей тұрған куәгерлер ме? Сонымен қатар дінтанушы Балғабек Мырзаев жынмен үйлендім, содан балаларым бар деген әйелдер де кездесетінін айтады. Теологтың сөзінше, жындар мұны соншалықты шынайы етіп көрсеткендіктен адамның оған сенбеуі мүмкін болмай қалады. Ақиқатында жынмен үйлендім деген әйелдің өзім сияқты баласы болуы мүмкін емес және ешқашан болмайды да. Алайда жынмен үйленгенін айтып жүрген әйел баласы да, еркектер де бар. Иә, бұл шындық. Олай болса жын мен адам арасындағы неке қалай болады? Жоғарыда айтып өткендей, жын өзінің табиғаты бойынша адамдардың ішіне өзінің қалауымен немесе сиқыршының жіберуімен кіре алады, дейді теолог. Хиджр сүресінің 27 аясының мағынасын тәпсіршілер осылай түсіндіреді. Денеге кірген жындар сол адамның барлық мүшелерін емін-еркін аралап жүре алады. Тамырларына кіріп қанымен бірге айналып жүру қабілеті бар. Осы жын өз ықпалына алған пендеге физикалық, рухани және ұйқы кезінде әсер етеді. Осылайша ыңғайсыздық пен күйзеліс тудырады. Теологтың айтуынша, еркек жынысты әйел адамның ішіне енгеннен соң
қаласа оған әртүрлі бейнеде көріне алады. Сондай-ақ ақыл ойына ие болып, оны басқара береді және оған үйленуі де мүмкін. Бұл жын сол әйелді өзінің әйелі ретінде қабылдайды. Оны сол әйел мен жыннан басқа ешкім біле алмайды дейді. Ал Абдусамат Махаттың айтуынша, жындар адам баласына ғашық бола алады. Ондай жындарды фольклорда пері деп те атайды. Жындар адамды көреді, бірақ адамдар жындарды қалаған кезде көруі мүмкін емес. Кейде жындар адам баласына көрінуі мүмкін. Бұл жағдайдың мәнісі мен сыры жалғыз Алла Тағалаға мәлім. Шынында бұл ертегіге ұқсас дүние. Яғни кім, қашан, қай жерде, нақты кімге ғашық болды? Бұл махаббаттың соңы немен бітті? Барлығы да бұлыңғыр дейді дінтанушы. Балғабек Мырзаев, жын әйел адамның ішіне кіріп алса, оны өз күйеуімен ажырастыруға дейін апару мүмкін екенін айтады. Өйткені жын ол адам емес, материяға айнала алмайды. Ол абстрактілі, энергиялық халде болады. Ал күйеуі бұл жағдайды білмегендіктен жағдайды дұрыс түсінбейді және жұбайына ашуланады. Бұл жерде әйел ештеңе істей алмайды. Жын қаласа, сіз бұл қарым-қатынасты тоқтата алмайсыз. Жын сол әйелмен жыныстық қатынасқа түскенде, әйел өзін шынайы ер адаммен қарым-қатынаста болғандай сезінеді. Жын әйелдің сезім органдарын біледі және оны кез келген қарым-қатынаста оргазмға жеткізе алады. Сонымен қатар көңіліне күмән салып, арбап, әйелді күйеуінен алыстатады. Еркек жынның әйел адаммен немесе әйел жынның еркек адаммен жыныстық қарым-қатынаста болғанынан одан ешқандай бала болмайды. Бұл шынайы емес, елеспен болған қарым-қатынас. Егер жындармен жыныстық қатынасқа түскен адамнан балалар пайда болатын болса, онда адамдар өздерінің баласы кім екенін біле алмайтын еді және бұл ерлі-зайыптылар арасында хаос тудырады. Баланың әкесі кім, шешесі кім, беймәлім күйге түсетін едік дейді Балғабек Мырза. Адам топырақтан, жын оттан жаралған жаратылыс. Бұл жайында Құран мен хадисте нақты айтылған. Сондықтан мұсылмандар оттан жаратылған, көзге көрінбейтін жын деп аталатын жаратылыстың бар екеніне сенеді, иман келтіреді. Сонымен қатар адам адамға үйленуі тиіс деген көзқарастарына дәлел ретінде аяттарын келтірген. Нахл сүресі 78 аят, Рум сүресі 21 аят. Ол аяттарда біз сендерге өз орталарынан жұбайларды жаратып қойдық деп айтылған. Қорытындылай келе, жын әсер етіп жүрген әйел де, оның ері де дереу Алладан пана тілеп, үздіксіз дұға мен истиғфарды көбейтулері керек. Сонымен қатар, жын шығаруға қабілетті ғалым, имам хафиздерге жолығып, мәселенің шешілуіне себепкер болуларын сұраулары қажет. Бауырлар, видеоны соңына дейін көргендеріңізге Аллах разы болсын. Арнамыздағы басқа да роликтерге мән беріп көрсеңіздер, назарларыңызға рахмет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.